Біздің тілшіміз барып сөйлескен аптасына 10 мыңдаған тапсырыс қабылдайтын, аса ұқат дайындайтын компания, жұрттың жиі сұрайтын тағам түрлеріне донер кебап, пицца мен түрлі бургерлерді жатқызды. Бұларға қосып, міндетті түрде газдалған сусындар сатып алады. Қалаларда артық салмағы бар балаларды жиі көретін болдық. Бұл жақсы тенденция емес. Фастфудты мүлдем қолданбау мүмкін емес шығар. Өте сирек жеуге көндіру үшін атана барын салуы керек. Әрине, ол үшін фастфудтың зиянын атананың өзі мойындауы шарт. Ол үшін ғылыммен қаруланған керек. Өткенде BBC тілшісі мамандармен бірлесіп, еріктілерді 2 жұма фастфудпен қоректендіріп, соңында адам организмінің қандай өзгеріске ұшырағанын көрсететін фильм түсірді. Міне көретін дүние. Әлеуметтік желілерде арзан күлкі, фальш фото қызықта отырғанның орнына қарайтын. Ақерке Бектастың сараптамасы. Қаладағы фастфуд дайындайтын бір дәмхананың өзіне күніне 3 мыңнан аса тапсырыс түседі. Көбінің таңдауы пицца, суши, бургер және қуырылған картоп. Қарбалас уақытта тез дайын болатын астан көбі бастарта бермейді. Дәмі де түрлі ретін тағамды сізде сүйіп жейтін шығарсыз. Бірақ дәл осы фастфудқа құмары студенттердің 37% аз қазан ауруына шалдыққан ақпаратты әлеуметтік зерттеу жүргізген мамандар айтады. Алайда аурудың астан келетінін жиі айтқанымен мұндай тағамға сұраныс азаймай отыр. 80% өлім кәдімгі жыл сайын болатын Қазақстанда ол жаңағы жұқпалы ауруға байланысты емес. Ол қан тамыр аурулары, жүрек аурулары, өкпе аурулары, рак ауруы, диабет аурулары себеп болатын. Дұрыс тамақтанбаған. Фастфуд өнімінде дәмдеуіштер болады. Сол дәмдеуіштер адамды тәуелділікке алып келеді. Бір жеген сайын құмартып, жегеннің үстіне жегісі келіп тұрады. Ол сосын адамға тойған сияқты сезім береді, бірақ та оның негізгі калориялық құрамдар жоғары болады. Түрлі тағамға тапсырыс қабылдайтын қаладағы ірі дәмханалардың біріне бардық. Қарбалас түріктің донерін орап, дорбасын арқалап бара жатқан курьердің көптігінен көз сүрінеді. Кәсіпорын өкілінің айтуынша, тағамға тапсырыс берушілер карантин кезінде 6 есе өскен. Маман жетпей қоңырау қабылдайтын оператор санын 50-ге, курьердің санын 500-ге бірақ көбейткен. Карантинге дейін біздер күніне 500-ден астам заказдарды қабылдасақ, қазір бізде 3000-нан астам заказдарды қабылдаймыз. Ең көп заказ берілетін тағамдар ол әрине фастфуд болып қалады. Демек ол шаурма, пицца. Дәмхана 500 түрлі тағам дайындайды. Фастфудтың 80 түрі бар. Орташа бағасы 890 теңге. Әсет Серғазиев ең жылдам дайын болатын асқа шаурманы жатқыз. Аспаз оны небәрі 7 минутта дайындап үлгереді. Тез әзірленіп, арзанға сатылатын асқа сұраныс сондықтан жоғары. Перизат Созақпаева асығы шүріп талғамай аз шетінін жасырмайды. Таңнан кешке дейін уақытын кеңседе өткізетін ол түскасын сырттан тапсырыс беріп алдырады. Пицца мен қуырылған картоп сүйікті тағамына айналып кеткелі қашан. Жұмыс өте қауырт. Сол кезде бір тәтті бір тағам жегім келіп тұрады, өзімді бір кішкене сергіткім келіп тұрады. Басты тағамдардың барлығы да дәмді ғой, бірақ өзім ерекше жақсы көретінім ол фри, пицца. Кейіпкеріміз әзірге артық салмақ мазаламағанмен асқазан ауырып жүргенін айтады. Уақыт жоқ деп алатын асына қазір тек түзде емес, үйде де тапсырыс береді. Оның үстіне бір жегеннен кейін құмартып тұрасың фастфуд тағамдарына, тағы жегін келіп тұрады. Қазір енді кішкене асқазаным ауырып, солай өзімді бір кішкене жайсыз сезінетін кездерім болады. Аман саулық қоры жүргізген әлеуметтік сауалнамаға сүйенсек, 16 мен 18 жас аралығындағы жастардың 9% тұрақты түрде фастфуд жеуді әдетке айналдырған. Университет студенттерінің 35,8%, колледжде оқитындардың 28,7% бургерлерге құмар. Сауалнамаға қатысқандардың 8% күніне тек бір рет тамақтанатынын жазған. 25% артық салмақ менен жүреді екен. Ал сол 25%-ның жартысы семіздік деп диагноз қоюға болады. Қандай тамақ бересің десек 25%-ның. Олар колбаса мен бутерброд береді. Кейбіреулер 25%-ын не ақша береді екен тамақтан оқып балаға. Қалтасына ақша салып береді. Бірақ контроль жаңағы ол ақшаға немене сатып алатынын ата-ана сұрамайды екен. Әлеуметтік сауалнамаға қатысқандардың 37% асқазан ішек ауруларына шалдыққанын жеткізсе, 54% астан уланған. Респонденттердің 46% түскі асқа 1000 теңгеге тамақ алып ішсе, тек 16% тамақтануға 2000 теңгеден аса ақша жұмсайды. В основном куриные крылья. Но от фастфуда мы никогда не отказываемся. Чизбургер, макнаггетс. KFC, шаурма, айна екі рет. Фастфудтың дөнер? Суши. Екі аптада бір рет енді. Үйге тапсырыс береміз.
Я тез дайындалатын тағамның дәмі мен иісін күшейтетін глутамат тұздары. Нутрициологтар мұндай қоспалар мен трансмайлардың адам ағзасына аса зиян екенін айтады. Күніне 5 граммнан артық ағзаға баратын тұздың пайдасынан зияны басым. Ал тек түскі асқа жеген фастфудтың құрамында тұздың мөлшері 7-8 граммнан асады. Нутрициологтардың зерттеуі бойынша бізде бұл фастфуд соның ішіне тоқтала кететін болсақ, картофель фри, гамбургер, чизбургер, донерлардың құрамында майлылығы жоғары болып келеді, тұзды тағамдар жоғары болып келеді. Дәрігерлер дайын тағамдардың құрамын зерттеп көрген, нәтижесінде қуырылған тауық етінде 1 грамм, картоп қосылған бургерде 2,175 грамм, кебапта 4,5 грамм, пиццаның құрамында 9 грамм тұз бар анықталды. Ал майдың мөлшері қуырылған тауық етінде 20 граммнан асады, бургерде 39 грамм, кебапта 60, ал пиццада 80 граммнан артық май бар. Ал адам ағзасына баратын майдың мөлшері күніне 70 граммнан аспау қажет. Сондай ақ бірнеше рет пайдаланылады. Ал май неғұрлым көп пайдаланған сайын оның канцерогендері жоғары болады. Сол себепті бұл адам ағзасына әсері зиян. Фастфудты көп жеген уақытта біздің миымызға оттегі бармайды. Дәрігер жіпке тізген аурулар кейіпкеріміз Құсман Қажытайұлына жақсы таныс. Артық салмақ ауру әкелген соң фастфудтан ауызды тиіп арықтауға көшеді. 110 келі салмақпен әрең тыныстап жүрген азамат 4 айда 25 келі салмақ тастаған. Көбінде командировкада жүргенде жейтінмін, бірақ осы жерге қалада үйде жүрген кездерде қайтамыз, семьямызбен барып жейтінбіз. Бірақ қазақта сөз бар ғой, білмеген өшет деген. Артық салмақ жүрегімді май басқаннан кейін жүрегімде қысылу болды, тынысым тарайу, түнде қорылдау, сосын бауырымды май басқан. Бемінен нарынның орнына өзіміздің кәдімгі орама, яғни капуста. Бұрын тамақты тек тапсырыспен алдырып жейтін отбасы қазір тіпті қамырдың орнына қайнатылған 40 қабат жейді. Көкөністерді турап жүрген Құсманның жары Бағдана жылдам дайындалатын астан бас тартып, дұрыс тамақтанудың арқасында 20 келі салмақ тастаған. Қарнымыз жасса болды, барлығын тамақ деп жей беретінбіз. Артық салмақ бар кезде негізінен онды тамақтарды көп қолданатынбыз. Кейгіндері тамақ істеуден ерінетін болсақ, сіз звонок жасап, әртүрлі тез дайындалатын тамақтарды әкеп жей салатынбыз. Дәрігерлер үйдегі 6 жасар Алпамыстың да артық салмағы бар екенін айтады. Әкесі баланы спортқа баулып, дұрыс тамақтануын қолға алады. Кейін Алпамыс та ата-анасынан қалыспай 3 келі салмақ тастаған. Баламыз аппақ сазандай, денсаулығы жақсы. Әмілетті адамның денсаулығы мына салмағына тура пропорционал байланыста емес. Мысалы, томпақ болса денсаулығы жақсы дейді, қате. Диетологтар ерлерге күніне 2-2,5 мың, ал әйелдерге 1800-2 мың калориядан артық тамақтанбауға кеңес береді. Бірақ біз жеп жүрген бургер, пиццаның калориясы күндік нормадан әлдеқайда артық. Бұл сіздің тек түскі асыңыз, бұған кешке жейтін тамақты қосыңыз. Көрсек жегім келетін, бірақ мен сол адамның нәпсісі ғой, нәпсіні денсаулық дейтін нәрсеге жеңдіре алдым. Адамның ең үлкен жауы өзі. Ақерке Бектас, Еркінжан Керімжан, Айдын Нұрғалиев, Апта.